Интернеттен оқып жүр талай қазақ баласы деп Абайдың өлі ащы өлеңін бүгінге ептеп ыңғайлап едік бір кезде. Қазір енді талай емес түгел деп түйе салуға болады. Армысыздар, күні кеше қазақ интернетінде контент жасаушылардың үшінші форум өтті. Сол форумның талқысын бүгін біз мінберде жалғастырмақпыз. Студияға келген сарапшылармен таныстырып өтейін. Ерлан Оспан, Бақ-кезет ақпарат агенттігінің бас редакторы. Тимур Бектор, IT маманы, медиатренер. Өркен Кенжебек, журналист, блогер. Сергей Ахметов, IT маманы, Big Data бойынша сараптама қауымдастығының президенті. Сонымен қатар бүгінгі әңгімемізге қосыла отырсын деп тағы да бірнеше журналист қосымша шақырып отырмыз. Олар Ержан Қалымбайұлы, Олыс Digital журналының бас редакторы, журналист. Абылайхан Қалназаров, Сілтеме ақпараттық сараптамалық порталының бас редакторы. Әлеуметтік кәсіпкер. Дулат Абибулаев, журналист. Дамир Аспан, журналист. Қош келдіңіздер, құрметті әріптестер. Қазфорум 2018 аталған жиын осымен үшінші мәрте өтті. Оны ақпарат және коммуникациялар министрлігі қолдап, Қазақстан телерадио корпорациясы, ақштың еліміздегі елшілігі және Қазақстан баспасөз клубы ұйымдастырды. Хош. Форумның талай қалай өткенін тағы бір көріп еске түсірейік. Бұл фейк емес, экранға назар аударыңыздар. Қазақ форумы ашық пікірлер алаңы. Басты міндет қазақ тілді сапалы контентті көбейту. Ол үшін еліміздегі ақпарат құралдары ең алдымен мемлекеттік тапсырыспен күн көрем деген түсініктен түбегейлі арылу керек. Сондай-ақ науқандық үгіт-насихатты берудің формасын өзгерту қажет. Осыны ескермесек, бар аудиториядан айырылып қалуымыз мүмкін дейді сарапшылар. Неге орысша жасадық, оны өздерің оқып алыңдар. Немесе пресс-релиз таратып жердік, қазақшасын өзіңіз аударып алыңдар деген психологиядан арылу керек. Біздер жасадық, түсінбесеңдер орысшасын қарап алыңдар дейтін болсақ, онда сөзсіз бұл ертеме кешпе түсініспеушілікке, коммуникациялық проблемаларға және артынан шынмен саяси әлеуметтік мәселеге айналып кетуі мүмкін. Мән беретін тағы бір мәселе, біздегі сайттардың көпшілігі оқырманмен жұмыс істемейді. Әрі тұтынушыға жеке зерттеу жүргізу жоқтың қасы. Осылайша сапалы контент қалыптастырудың алғашқы қадамдары орындалмай отыр. Мәселе көп. Форумның қорытындысы бойынша ең негізгілері хатталып жауапты органға ұсынылады. Өзекті дегендері шешім қабылдау барысында ескерілетін болады. Сонымен құрметті әріптестер, тағы да қош келдіңіздер дей отырып, кешегі форумға біршамаңыз қатыстыңыздар. Негізгі әңгіме қайтсек, қазақ контентінің сапасын арттырамыз, ұтымды қыламыз, өтімді қыламыз деген мағынада өрбіді. Сонымен мынау қазфорумның пайдасы қаншалықты, кім не айтады? Тимур. Жалпы енді ешқандай пайдасы жоқ, немесе құр талқы деген әңгімеден аулақпыз. Себебі кез келген әңгіме осындай талқыдан, пікір таластан, бір мамандардың осы кәсіптің немесе саланың айналасында жүрген осы сегментте жүрген адамдардың бір ауыздан, бір жағадан бас, бір қолдан, бір жеңнен қол шығарып талқылауынан біраз дүние жарыққа шығады деген ойдамыз. Сондықтан осындай форумдар әрине пайдалы. Әсіресе қандай проблема бар, оның қандай шешу жолдары бар, және біз не істейміз деген сұраққа жауап беруге тырыстық. Өркен? Есімде 2009-2010 жылдар газетте жүрген кезде, алғаш блогер, блог деген ұғым шыққан кезде, журналист басымызбен, корректор басымызбен сол кезде блог деген сөзді к ауыстыратынбыз, өйткені саяси блог деген көріп қаламыз ғой. Енді айтайын деген сөйтіп-сөйтіп үйрендік қой, қазір блогер бар, вайнер бар, блогер бар. Айтайын деп отырған мынау қазфорум мысалы биыл 2018 мысалы биг датаның маманы дегенде, жаңағы келешектегі трендтер деген секілді, айтайын деген күн тәртібі жылдан жылға жаңарып келе жатыр. Бұрынғыдай тіл, дін қайда кетіп баратырмыз, өліп баратырмыз деген айқай ашыныш жоқ. Кішкене бір сенімділік бар, өйткені бұл жолы жаңағы жеті күн кезет бар, бәрі бар кезет бар, кәдімгідей ақша тауып степпен басқасымен тен қабырғада келе жатқан сайттар төбе көрсетті. Яғни бұрынғы деңгейге қарағанда кішкене бір ауыз толтырып айтатын жетістіктер бар. Осы жағынан бір ерекшелік болды деп айта аламын. Сергей, сіздің? Біздер мысалы IT қоғамы болып кезінде журналистерге барушы едік, олар қашушы еді, енді біз қашып жүрміз олардан. Біз де өте қуаныштымыз біз шақырған үшін. Өйткені біз жаңа трендтермен жұмыс істегеннен кейін біздің басты мақсат бұл трендтер, яғни қазір өмір сүріп жатқан дәлелдегіміз келді. Басты мен ойымша не журналистер келіп не алып кетті?
Өйткені біздің ақылды журналистика секциясында біз сахна алдында сөйлеген кезде біздің ауылдағы редакциялар қолы қаладағы емес, ауылдағы редакторларға ориентировка сияқты жасап, сол кісілерге көмек болсын деп, ол кісілерге мен ойымша олар түсінді. Яғни қазіргі журналистика, жаңағы цифровой диджитал журналистика аналитикадан тұратын. Сол үшін көп деген сұрақтарға жауап бердік. Түсіндім. Ереке, Ерлан, бұл қазақ контентін қайтсек өтімді қыламыз деген әңгіме қозғалды кешегі форумда. Сіз енді алыстан қадағалап отырдыңыз, жаңа пікірлер жазып отырдыңыз. Сіздің пікіріңіз қандай, қайтсек өтімді қыламыз? Қысқаша ойыңыз бар ма осыған байланысты? Рахмет. Бұл жерде көптеген мәселелер бар. Проблема мағынасында емес. Осы өтімділікке әсер ететін критерийлер. Солардың бірі біздің қазақ тілді аудитория өте сауатты. Жалпы Қазақстан әлем бойынша өте сауатты, өте сауатты халықтардың арасына кіреді. Біздер Біріккен ұлттар ұйымының есебімен Қазақстан, Норвегия, Германиямен қатарласады, кез келген уақытта қарап тексере аласыздар бұл мәні. Енді қараңыз, біздің қолданушылар қазақ тілді сауатты болғаннан кейін олар үш тілде түсінеді. Төрт тілдікке тіпті қазір таңсық емес соншама. Енді қараңыз, олар біз ұсынбағанды ағылшын тілді ресурстардан, орыс тілді ресурстардан қарап алып жүре береді. Бұл жерде енді біздер қолданушыларға бір ұлттық намыс сезім тұрғысынан шығып тек қана қазақша оқы деп көрсете алмаймыз. Яғни даму деген ол ішінен ғана ішінен сезетін нәрсе емес. Біз мүмкін дамыватқан шығармыз, тек 10 жылдан кейін ғана баға бере аламыз. Өтімді қылуға тек қана шығармашылық жұмыс керек. Болды, қалғанның барлығы бар. Ана Абай атамыз айтпақшы, сөз түзелді, тыңдаушы сенде түзелеміз. Керісінше тыңдаушымыз, яғни оқырманымыз түзеліп кетті. Енді былай ғой, қазір жаңа өркеннің атқып мініп алған тақырыбы дейін, хайпты мысал, иә. Біздің мемлекеттік қолдаудағы бақтар әрине белгілі бір, мысалы, кликбейт, кері фразамен жазу, мына тақырып атауын, мақаланың, жаңалықтың, ондай технология қолдана алмаймыз. Ол этикаға да жат, және мемлекеттік бақтың міндеттері мен мақсаттарына да жат. Бірақ рас керек, өркен дұрыс айтып тұр, қазір сондай заман, ит адамды қапса, қазір жаңалық емес та, адам итті қапса, жаңалық болады. Көріп тұрсыз ба? Осындай тіпті этикалық сұрақтарға дейін араласып кететін осындай проблеманың арасынан қазақ тілді контентті алып өту мәселесі. Яғни беру тәсілін өзгерту туралы кеше бәрі бардың басшысы айтып өтті осы мәселені. Енді форум, былай шыққанда мен өзім бастан аяқ қатыстым. Әр сессиясына қатыстым, төрт сессиядан құралды. Солардың әрқайсына жеке-жеке тоқталып өтсек. Өйткені менің өзім үшін әр жерде жүрген пікірлердің, яғни әлеуметтік желілерде, бақта, сайттарда жүрген пікірлердің бір жерге тоғысып бір қайнаған сондай үлкен бір қазан секілді маған әсер етті. Төрт сессияның біреуі контент басқарудың заманауи технологиялары. Ол қандай технологиялар? Қазір көп оқырмандардың түсінігінде жаңағы бізде бақ құралдары, иә, мысалы сайтқа миллион адам кіретін болса, миллион адам бірдей контентті көреді. Мысалы үшін бізде YouTube сияқты видео хостингіміз бар. Онда бір миллион адам кіретін болса, бір миллион адам әртүрлі контентті көреді. Өте кішкентай алгоритм бар, жаңағы соның бәрін есептейтін. Егер де мысалы 8 адам кірсе, 8 адам өзіне қандай ұнайтын контент. Одан кейін бұл жерде тағы бір айта кететін жағдай. Қазіргі бақ құралдары әлеуметтік желілермен қатты бәсекелеске түсті. Яғни егер де бұрын керісінше болса, мысалға бірінші бақ құралдарына шығады, онан кейін әлеуметтік желіде. Қазір керісінше бірінші көп деген жаңалықтар бірінші әлеуметтік желіде шығады, онан кейін бақ құралдарында шығады. Сол үшін жаңағы контент тұтынатын тұтынушыға қиын болып кетті да, қай жерден оқиын деген сияқты. Сол үшін батыста модельдер қазір жүргізіліп жатыр. Мысалға аты жер жарғаны Wall Street Journal деген
журналымыз бар ғой шетелдегі, солар жаңа жаңалық, жаңалықтың астында лид деген бар, иә, жаңалықтың анықтамасы сияқты, соны роботтар жазады екен адамға бейімдеп. Яғни менің ойымша жаңағы ақылды журналистика болсын, контент болсын, ең түпкі санат сатыларының бірі ол персоналды контент. Яғни сіздер бір сайтқа кірген кезде бұл жерде бүткіл жаңалықтар болады. Егер де мысалға қазір бақ құралдары жаңағы бізде бөлінеді ғой рубрикаға, политика, спорт деген сияқты. Бірақ адамда әртүрлі сұраныс болады. Я мысалға мен спорт жаңалықтарын оқу үшін арнайы спорт сайттарына барам. Yeah. Егер де бір жаңағы өзім big data жайлы оқығым келсе басқа жаққа барам. Mm-hmm. Кейін бір ресурс болады үлкен. Ол адамға арнап контент жасайды. Яғни біз соған келе жатырмыз. Бұл сізге жаңағы бір фантастика, болашақтағы кинолар сияқты болып көрінуі мүмкін. Бірақ мысалға біздің көрші Яндекс сияқты компаниялар, жаңағы Bloomberg сияқты компаниялар осыны іске асырып жатыр қазір. Бірақ енді осы жерде Сергейге сұрақ қойсам бола ма? Мысалға, бұл дамыған елдердің тәжірибесіне қарағанда осы жүйе дұрыс жұмыс істейтін секілді, иә? Яғни контентті тұтынушыға қарап отырып соған жаңағы персоналды контент ұсынуға тырысу, иә. Бірақ енді біз ағылшын тілімен, яғни әлемдік тілмен санасу жағына қалай қараймыз? Себебі бізде 18 миллион халық бар, оның қаншасы қазақ тілінде контент тұтынады, оның нешеуі ауыл шаруашылығын, саясатты, шоу-бизнесті немесе технология жөнінде контентті оқиды. Яғни сонда біз сегмент дейтін болсақ оның барлығын, біз ең соңында сол айналдырған мың тұтынушыдан да айырып қалмаймыз ба? Жоқ, ол мысалы мынандай жағдай болды ғой. Мысалы сізге бір жыл бұрын жаңағы бізде робот машина айдайды десе біз күлуші едік, иә? Yeah. Бірақ мысалы шетелде ондай кейстер жүріп жатыр, яғни қазір сіз қарасаңыздар технологиялар сәл-сәл адамдарды алып жатыр. Иә, сол сияқты. Егер де ол технологиялар бұрынғы сияқты келмейді. Жаңағы біз технология деген ол не нәрсе? Ол деген жаңағы қадамы, нақты қадамы бар бір белгілі әрекет технология деген. Иә, әр адам істей алатын. Технология маңызды сода. Мысалға бұл жерге тілді ауыстыруда, өйткені мен айтып атқан big data бұл жас бала сияқты өздері үйрене алады. Кішкентай бала бірінші сыныпқа барады, жоғарғы оқу орнын бітіреді, сол сияқты. Одан кейін бұл шешім қабылдайды. Кезең-кезеңмен. Кезең-кезеңмен. Аудиторияны сегменттеудің басты мақсаты, мысалға бәріміз көп сөз қылған Нұр KZ. Иә, оны бәрі жамандайды, ешкім оқымайды, бірақ оларда 11 миллион ба жаңағы сайттарына адам кіреді. 12 миллион деп айтты, иә. Иә, 12 миллион. Мысалы сондай жағдайда, кеше сонан кейін мен бір байқаған қателік, біздер технологияларды қиын қабылдаймыз жалпы, қабылдағанның өзінде. Жаңа, иә, неге? Менің ойымша бұл да біраз нәрсеге байланысты, өйткені бізде бұрын бақ құралдар өздері болды, IT компаниялар өздері болды. Ал мысалы шетелде бұл кісілер кішкене гибкелеу де, екеуі жаңағы синергия жасаған кезде сондай үлкен-үлкен жаңалықтар пайда болады. Егер де солай келетін болса, олар платформа болып келе салады бізге, YouTube сияқты. Иә, мысалы YouTube орыс тілімен кірді, одан кейін бір айдың ішінде қазақшаға аударды. Одан кейін бақ құралдары тек қана жаңа контент тасымалдайтын посредник сияқты болып қалуы мүмкін да. Түсіндіңіз ба? Бірақ платформамен жаңағы бүткіл бақ құралдарын ол деген болашаққа қарам болжау. Менің ойымша, иә, мен қазір толықтырып өтейін. Мысалға кешеде мысалдар келтірді жаңағы. Қазір Google Analytics деген сайттар бар, шыны керек оны бізде көп регионалдық журналистерді білмейді. Мысалға сізге бір 80 адам кірді дейік сайтыңызға. Кеше Нұр KZ-тің мысалы аналитика арқылы. Одан кейін олар қараса, оның 80% политикамен қызығады екен. Бірақ оларда политика деген рубрика жоқ. Жаңалықтар жаңағы бөлініп береді. Солар соған қарап сондай рубрикалар ашады. Одан кейін кейде біздер журналист сайтқа постоянно қарай бергеннен кейін көп нәрсені білмейсіз ғой, адамдар кейде қиналады. Сол үшін аналитика, адам қай жерден келді, қандай жаңалықтар қызық, қандай жаңалықты қанша минут оқыды, аяғында қайда кетті. Бұл деген журналистерге тапсырма берген кезде де қазір KPI деген бар ғой. Өйткені бізде андай қазір шыны керек ондай қатты требованиялар жоқ та. Ал аналитикаға сүйенсек, мысалға жақсы статья, мысалы көп просмотр жинаса, иә, ол жаңағы әлеуметтік желіге бөлсе, сөйтіп ақшамен журналистерге де жеңіл болады да жұмыс істеген кезде. KPI мен яқты. Иә, иә. Жоқ, KPI деген дүниені кішкене көрермендерге түсіндіріп кетейік. Бізде әр текті көрермен ғой. Ол жаңағы KPI мынау тапсырған тапсырманы қандай сапада орындап шықты дегеннің бағамдап шығаратын сондай құрылғы. Жоқ, бұл жерде енді менде мынандай бір сұрақ туындап тұр. Біз тәсіл. Айталық, жаңағы елдегі ең басты сайт жөнінде айтып отырмыз ғой, бірақ олардың редакцияда 15 адам жұмыс жасайды деді, иә. Регионда 60 фрилансер бар деді. Енді 75 адам бірігіп айына 5000 контент шығарады екен. Ойлап қараңызшы, бір түйір сайт өзі 5000 контент жарыққа шығарады.
Осыдан кейін және айына 12 миллион аудит несі бар, трафигі бар. Бұл енді осы жерде өте үлкен ақпарат пайда болады. Big data дегеніміз осы. Содан кейін сегменттеуге болады. Бірақ енді біз оны әлжуаз деп айтсақ, ренжіп қалар ма екен, жоқ па екен? Қазақ сайттарына аналогия жасайтын болсақ. Өзіңіз ойлап қараңыз, үш ақ адам бар. Біреуі бас редактор, біреуі фрилансер, бір журналист. Осындай ситуацияда біз қалай сегменттеу жөнінде, немесе KPI жөнінде әңгіме айта аламыз? Осы жағы өте үлкен сұрақ туындатады. Ал жалпы контент жасаудың тәсілдері, негізі контент жасаудан қазақ сайттары, немесе қазақ баспасөз ақпарат құралдары ешқандай мәселеге тіреліп тұрған жоқ деген ойдамын. Бізде мәселе оған оқырманның назарына ілігу. Мәселе осы. Яғни Ерлан Қарин мырза осы ұлттық арнаға келген кезде ең бірінші айтқан сөзі, мен деді, яғни мен дегенде ұлттық арнаны айтып отыр. Көрерменнің теледидарына түскен кезде сигнал болды. Тек қана қазақстандық арналар емес, сонымен бірге шетелдік арналармен бірге бәсекеге түсем деді. Яғни BBC-мен, CNN-мен, яғни бенчмарк дейді, салыстыру дың сапасы бірден өсет қазіргі заманда. Бұл деген сөз, қазақ сайты немесе қазақ контенті интернетке, смартфонға жол тапқаннан кейін ол міндетті түрде әлеуметтік медиамен анау ВК-сы бар, Фейсбугі бар. Біздің қазақтар қазір үш, жаңа ерекең айтып өтті, негізінен екі тілді, бірақ үш тілді, төрт тілді білетін азаматтар көбейіп келе жатыр. Демек олар бірінші кезекте әлемдік медианы таңдайды. Екінші кезекте орыс тілі секілді локалдық медианы таңдайды. Сосын үшінші кезекте барып ақпаратты ең соңынан жариялайтын, аударып жариялайтын, кешігіп, сәл кешігіп жететін қазақ тіліне ғана күн түседі. Осындай мәселелер бар. Мен тақырыбым хайп етті кесін, соған ғана дайындалып едім деп жоқ. Өзекті әңгіме айтып отыр, расымен де солай. Біздегі біз енді шынымен де баяғы Тәуке ханның заманындағы тілдің тазалығына ешқашан келмейміз енді. Біз Абылай ханның заманындағы бір рулық қатынасқа енді келмейміз да. Біздің қоғамда бір қалай айтсақ, проблемасы дейміз да, сол бұрынғы біздің сауыт қалқанымыз түсіп қалды да. Енді жаһаннан келген орыс тілі бар, ағылшын тілді баспасөздің алдында не істеріңізді білмей отырмыз. Осындай әлеуметтік желінің алдында оперативтік үшін жеңіліп отырмыз. Сол үшін бағанағы Ерлан аға айтқандай, бұл жерде тек қазақ, енді әуде білмейтін қазақ жоқ дегенсің, бұл жердегі біздің нақты бір потенциалымызды көрсететін уақыт осы да, мен шығармашылық потенциалымызды. Шаман келсе бетін бұрып ал бері. Таза шығармашылықпен, таза шығармашылық бәсеке, менің ойымша бұл жерде басқа еш нәрсе жоқ. Ержан, бірақ жаңағы аталып өткен сайттардың көбі расы керек, мынау арзан ұлтқа қарсы жеңіл-желпі материалдар беру арқылы рейтинг жинап келе жатыр, ешқандай сапалы контент жоқ. Ал қазақ сайттары, қазақ ақпарат құралдары неге бәсекеге қабілетті бола алмайды дегенге келетін болсақ, көбі мысалы мемлекеттің тапсырысын орындайды, сосын көбінесе аудиторияға емес билікке ғана жұмыс істейді, расы керек. Сондықтан рейтингі де жоқ, көп нәрседен қағыс қалып жатыр. Оның кейін жаңағы сегменттеу деген мәселе өте дұрыс. Мысалы көптеген елдерде жекелеген нарықтар бар, соған сай жұмыс істейді. Балалардікі, әйелдердікі, ер адамдардікі деген сияқты, тіпті Dog TV деген иттерге арналған телеарна бар. Біз сондай салалық сегменттік тұрғыда жұмыс істемесек, онда біздің нарық игерілмей қала береді, оны Ресей игере береді. Сондықтан біздің журналистер шамалары келгенше жекелеген салалық сайттар ашып, сол бойынша жұмыс істеу керек деп ойлаймын. Одан кейін екінші мәселе, біз осы форумда да ұмытып қалған мәселе, мына жас буынның мәселесі. Digital native дейміз ғой, цифрлық ұрпақ. Біз олардың тілінде сөйлей алмаймыз, олар басқа бір әлемде жүр, біз басқа бір әлемде жүрміз. Тіпті келесі жылы цифрлық мемлекет құрылайын деп жатыр, қазір дайындықтар жүріп жатыр. Кем дегенде 700 миллион халқы тұрғыны болады. Мынау немен басқарылады? Технологиямен басқарылады, үкіметсіз. Біз осындай дәуірде мына жаңа технологияға, мынау виртуалды әлемде өмір сүріп жатқан жастардың назарға ала отырып, келесі жылы жастар жылы ғой, соларға қатысты осы салаға көбірек көңіл бұрмасақ, де юре олар біздің азаматтар, де факто басқа елдің азаматтары. Сондықтан бізде осындай үлкен проблемалар бар, соған сай жұмыс істеу керек. Одан кейін біз өз нарығымызды қамти алмай отырмыз. Өйткені өткендегі форумда мысалы тұтынушылардың 60-70% мессенджерден ақпарат алады. Басы жоқ, аяғы жоқ, авторы жоқ. Бұл үлкен қауіпті нәрсе.
сондықтан біздің мынау сайттарға болсын, өзге де ақпарат құралдарға болсын үлкен жұмыс істеу мәселесі тұр. Әсіресе мынау диджитал медиа жағына біз көбірек көңіл аударуымыз керек. Өйткені бүгінгі әлеуметтік желі, бүгінгі мынау интернет қоғамның өсіп келе жатқаны біздің қоғамды, жалпы біздің психологияны тұтас өзгертті. Біз осы саланы зерттемей, осы салада нақты бір бағыттар бойынша жұмыс істемесе, онда біз бұқарадан айырыламыз. Ерлан. Бұл пікірге қосарым, алып қосарым. Біріншіден ол билік деген ол тұрмыс шындығы. Кез келген ең болмаса ақыр аяғы мемлекет деген түсінікке сай болу үшін, ұмытпаса 1933 жылғы конвенция бойынша, Монтевидео конвенциясы бойынша, мемлекеттің өзінің аймағымен, халқымен қоса қандай да бір түсінікті саясаты болу керек. Оны біреу жүргізу керек, ол біріншіден. Екіншіден, өз басым осы ақпарат, бұқаралық ақпарат құралдары саласында жүріп, біреуге ит туралы не түсірме, немесе тұрмыстық сұраныстарды өтейтін контент жасама деп біреудің қолын біреу тұсап отырған өзім байқамады. Рас, міне бұл жерде бұл жарнама нарығының мәселесі. Міне бұл жерде бұл әңгімені, бұл пікірші айтып отырған әңгімені, оны жарнама беретін компаниялардың маркетологына өткізген кезде ғана біздің қазақ тілді контент дамиды. Олар нақты, айқын сандарға ғана сенеді. Жалынды сөздерге, ертең бүкіл халық өре түрегеліп, бұл контентке жылайтын болады, барлығы қол шапалақтап көшеге шығатын болады деген оларға сенбейді. Олар нақты санға ғана сенеді. Маркетологтар вот соларға бұл сөз өткен күні қазақша контент дамиды жарнамаға. Себебі тағы қоса кетейін, шыны керек теленарықтың өзінің жарнамалық саясатын 20-25 жыл бойы шетелдік компаниялар айқындап келді. Себебі рейтинг солар жасады. Ақыр аяғы бүгінде барып барлығы күмәнданып жатыр, олар анау өлшеу әдістері дұрыс болмаған. Көріп тұрсыз ба? Меніңше бұл әңгімені маркетологқа өткізген күні қазақша контент дамиды. Жақсы. Абылайхан. Жалпы мен енді әріптестеріміздің әңгімелерін тыңдап отырмын. Мен Еркем Есімханның әні бар ғой, жоқ-жоқ дегенді. Мен жоқ деген сөзді өзі ұнатпайтын бар да. Неге десең, ішіңе жоқ түсіп кетеді деген қазақта сөз бар да. Яғни бар-бар дегім келіп отыр да. Форумда бір естіп қалған әңгімем, салалық сайттар жоқ, салалық порталдар жоқ деген сарында басымырақ естілді да. Иә. Бірақ тіптен бір әріптесіміз жағы Facebook желісінде медицина туралы жоқ деді. Бірақ былай қарап отсам, мынау оңтүстік Қазақстан, қазіргі Түркістан облысы 3 медициналық сайт бар екен. Қазмедик. Иә, сол облыста шыққан, энтузиаст бір жігіт Сабит деген жігіттің атымен шығып жатқан. Яғни былай қарап отсаң, контентін қарасаң да сапалы. Яғни жоқ деп айта алмайды екенбіз де. Осы жерден де бәрібір форумда мен көп пікірлерді естідім. Сондағы бір ұнаған пікірді айтайын. Сонда айтты, біз контентке емес, арнайы жобаларға қолдау білдіруіміз керек деген пікір айтылды да. Мынау менің ойымнан өте дұрыс шықты. Сапалы контент жасайтын адамдар да, сапалы контент беріп жатқан сайттар да бар. Бірақ олар шын мәнінде жа қолдау таба алмай отыр. Таба алмай отқан кезде, яғни монетизация дейді ғой. Ол кез келген адамның өзімнің басынан да өткен жағдай, талай журналистің басынан өткен жағдай. Кез келген адамның энтузиазмы бір жылға жетеді. Екі жылға жетуі мүмкін. Мұнда Тимур Бектұр тұр мысалы, Тәкеңнің де өзінің бір сайттары бар. Олай қазнетке кірсең, ішінде қанша сайттар тұр. Салалық сайттар да толып тұр. Бірақ оның иесінің өзі кірмегеніне біраз уақыт болған сайттар сияқты да, ішінде сапалы контент тұр. Яғни бұл жерде тағы да айтатыным, монетизация мәселесін қатты көңіл бөлу керек. Ол үшін жағы журналистерді бұрын біз қуатын едік деді ғой, енді бізді қуып жүр деп. Ол рас айтады, ол технарлардың көмегіне сүйенбей болмайды. Ақшаға сұраған ақшасын беру керек деп ойлаймын. Өйткені бұл да бұған және де бұрынғыдай намысқа тырысып, яғни кәсіпкер ретінде қарай бастау керек. Бұл да бір бизнес, былай шындап келіп қараған кезде. Әрине әлеуметтік жағы да бар, бірақ бұл бизнес. Түсінікті. Абылай, монетизация мәселесі сол жаңағы барлығымыздың қозғап отырған сапалы контент дегенде ұғымдар ғой еді. Соның ар жағында монетизация тұрған сияқты. Дамир. Қазфорумға бір екі ауыз сөз айтып өтсем, тіпті Фейсбуктың өзі де айтып отыр, бүкіл шыққан контенттің 40%
фейк контент деп. Соменен біз күрес жүргіземіз дейді. 20. Мен айтайын дегенім, ну, жарайды 20 болсын. Мен айтайын дегенім, жалпы контент таратушы немесе сол фейк жаңағы жаңалықтарға төтеп бере алатын немесе ол рас немесе шындыққа жанаспайды деп айта алатын мемлекеттік болсын немесе жеке меншік болсын жаңағы ұйымдардың коммуникация бөлімдері бар. Дәл күні кеше өткен Қазфорумда сол ұйымдардың жаңағы коммуникация немесе баспасөз қызметкерлері қатысқан жоқ. Біріншіден, екіншіден айтайын деген. Дамир, кешіріңіз, ешкім шектеу қойған жоқ. Қарсы шығуға бола ма? Бұл жерде мәселе, енді мен форумды ұйымдастырушы емеспін, әрине оның тізгіні менде емес, оларды жақтап та тұрған жоқпын. Бірақ солардың студиясында тұрғанын ұмытпаңдар деп қойсам. Қазақстан, біздің Қазақстанда енді фейк жаңалықтар бар. Дезинформация бар. Бірақ дегенмен анау батыстық немесе ақыштық нарық, медиа нарықтағындай бір күйіп тұрған күн тәртібіне шықты деп әзірге айта алмаймын. Яғни оны біз қазір күн тәртібіне шығаратындай деңгейде емес деген ойдамын. Ол анау өздеріңіз білесіздер, фейк ньюс, factcheck.kz деген сайт бар бізде. Сол сайт үнемі шығарып тұрады, қаншалықты жалған, қаншалықты шындыққа жақындайтынын. Менің ойымша біз фейк ньюсті көп талқылап күн тәртібіне шығармауымыз қажет деген ойдамын. Себебі ол айтқан сайын фейк ньюс көбейіп кете ме, сондай бір нәрсесі бар. Анау хайпты талқылаған сайын хайп болып кететін секілді. Қазір фейкті де хайпты да талқылаймыз, Дамир. Ойын аяқта. Бәлкім айтайын дегенім жаңағы журналистердің өзі сол фейк контентті өздері тарата отырып, жаңа өзің айтпақшы, ары қарай коммерциализациялаудың бір әдісін тауып отырған секілді. Мен осыны айтқым келген негізі. Бәлкім. Жоқ, бұл жерде бізде ептеп-ептеп жаңа кімнің Ержан Қалымбайұлының да айтып отқаны сол, мынау әлеуметтік мессенджерлер арқылы тіпті бір не авторы, не шыққан тегі белгісіз ақпараттардың тарап, сәл пәл саясиланған фейктердің тарағаны рас. Мессенджер ол бөлек сала. Мессенджер, WhatsApp дейміз, Telegram дейміз, анау басқа да мессенджерлердің түрлері бар. Оны қазір dark media деп айтып жүр. Dark media дейді, себебі ол peer-to-peer деп те айтады. Яғни адаммен, пендемен, пенденің арасындағы коммуникация ешкім ортасын түсе алмайды. Осы жерде барлық дезинформация, фейктер жүріп жатыр. Бірақ оған ол журналистердің мойындағы міндет емес дер едім. Ол жалпы біздің тұрғындардың медиа сауаттылығына, ақпарат сауаттылығына келтіреді. Кешіріңіз, дегенмен біз заңды түрде кәдімгідей шектеу қойып, мынау ақпарат, ол ақпараттарды жоққа шығарып, ресми бұқаралық ақпарат құралдары арқылы, ресми мемлекеттік органдар соған жауап беріп, сондай оқиғалар болды ғой. Яғни ол біздің өмірімізде кәдімгі бар дүние. Яғни біздің мемлекеттік органдар, құзырлы мекемелер назар аударып отқаннан кейін, оны біз жоққа шығарып, ол бір жаңағы өзімен өзі өмір сүріп жатқан мынау пенделердің арасындағы, я болмаса қарапайым тұрғындардың арасындағы дүние дей алмаймыз. Яғни біздің қоғамда бар дүние. Сондықтан фейк туралы да біраз мәселелер бар. Қазір хайпқа өтсек, форумның бір сессиясы ол хайп болды. Хайпта біздің Өркен Кенжебек өзінің пікірлерін білдірді. Сол пікірлерді осы жерде де естісек, және соған пікір қоссақ. Жалпы өзі Гитлер өте жақсы суретші болған, бірақ оның суреткерлігі оның озбырлығын басып кете алмайды. Болмаса Ленин мысықты өте қатты жақсы көрген, бірақ оның мысыққа деген махаббаты оның басқа бір зұлымдығын, озбырлығын басып кете алмайды. Сол секілді хайптың да белгілі бір деңгейде назар аударуы, мен бармын, мен осындай компаниямын, мен немесе осындай бір кеудем бар, немесе саным бар деп айту үшін, бір сәтке назар аудару үшін пайдасы бар шығар, 15-20%. Бірақ көпшілік жағдайда 70-75% жағдайда ол бәрібір негатив саналады. Енді бір айта кететін дүние, қараңыздар, хайп ол қай заманда да болған. Мысалы анау, біз күлеміз ғой, ауылға қасқыр келеді, қасқыр келеді деп өтірік айта беретін бала, мысалы хайп жасады ғой, иә? Анекдот па, не ол? Мысалы ма? Болмаса қалқаман мамырдың оқиғасы хайп қой, иә? Өйткені сол замандағы бір тұтасқан бір салт-дәстүр, этика, мораль нормасында қайшы келді білмеймін. Құнанбайды ол кезде ұятмен деп атаған шығар, қазіргі хайптың тілімен айтсақ. Айтайын деген ол қандай жағдайда болсын, бұл хайп деген сөз болмай тұрып та, бір белгілі бір ортаның, қоғамның назарын аудару, резонанс туғызуды жағдай болған. Бірақ мен кешегі айтқан тезис мынадай. Қодардың оқиғасы ғой. Тезис мынадай, иә. Қамқар қодардың қамқаны. Хайп деген бұл өкінішке орай адамдардың бәрі осы жерде отырған студиядағы бір сұмдық мүйізі қарағайдай емес, барлығы Ерлан Оспандай, білмеймін қанша кітап оқыңыз, енді бір 5000 кітап оқыған шығар енді, ондай емес. Өкінішке қарай
85-90% адам жаңа тобыр десін ренжиді, басқа атау Абайдан басқа ешкім атамаған. Көпшілік орта, ол өзінің пікірі жоқ, басқа адамдардың пікіріне сүйеніп пікірін қозғайтын. Кім ақ деп айтса, ақ деп білетін. Көпшілік орта үшін бұл кейде үйреншікті құбылыс болуы мүмкін да. Мысалы, WhatsApp-тан жаңағы банан ішінен спид шықты десе, ойбай, банан жемендерді бір-біріне тарататын әйелдер, шардырада балалар бауызда батыр екен құрбан айтқа, балаларын мектепке шығармаңдар деп 3 күн балаларын шығармау ғой да шардырада. Мысалы деймін де енді жай. Айтайын деп отырған, осы бір аудитория үшін бұны бұл ұғымды олардың жүрегінен алып кету мүмкін емес шығар. Бұның бір ғана емі бар, ол медиа сауаттылық. Асхат Еркінбай деген досымыз айтады, мектептегі информатика деген пәнді енді білеміз ғой қалай оқытылып жатқанын, жарайды енді жақсарсын, бірақ кейбір бөлігін ақпараттық сауаттылық дегенге аударсақ дейді да, яғни фейкті ажырата білу, жаңағы хайпты болсын, кіммен достасу керек, фотосы бар ма деген секілді. Мен ойымша осындай ұзақ бір 20-30 жылдық бір буын, екі буын ауысқаннан кейін бір хайптың біздің қоғамдағы әсерін мүмкін кішірейтуге болатын шығар. Соңғы сөз, жалпы кез келген компания адам болсын өзіне бір сенімділікті арттырғысы келеді. Сіз неге мені шақырдыңыз? Өйткені маған сендіңіз. Иә. Боқтап жүрмеймін бұл жерде енді. Мен галстук тағып келдім деген секілді ғой былай. Жаңа мен шақырдыңыз. Кез келген компания, есі дұрыс бренд, адам өзіне сенімділік танытқысы келеді. Ал енді қараңыздар, адам хайп жасаған кезде, мейлі ол Байзақ болсын, мейлі атын атамақ қояйық, компания болсын атын атамақ қояйық. Екінші сенімділік деген екінші план кетіп қалады да, бірінші планда назар аударуы қалады да. Ал назар аударған бары жаңа абай айтпақшы арсыз болмай атағы жоқ дейді, оның бәрі бір сәттік флеш вспышка жарқ етті болды ұмытты. Абай атамыз айтқан жаңағы арсыз болмай атағы жоқ дейді, бірақ оның ар жағында алдамшы болмай бақ қайда деген тағы бір сөз тұр. Әрине өте ауыр сөз. Дегенмен жаңағы контентті өткізуде хайпты тұтыну туралы әңгімеде қозғалдық, ол қалай? иә, ол хайпты тұтыну дегенді осы уақытқа дейін нью джекинг деп айтып жүрді. Яғни жұрт талқылап жатқан нәрсені бас пайдаңа, яғни контентті өткізудің пайдасына қолданып кету. Оның да жаңағы өркен айтқандай, бәлкім жақсы хайп болатын болса, бір ілесіп кетуге ар-ұятын жіберетін хайптор болатын болса, бәлкім дұрыс шығар. Ал біздің реалда, біздің өмірде қандай хайптар болып жатқанын өздеріңіз көріп отырсыздар. Кейде оған ілесіп кетіп, сол арқылы контентімізді өткізіп жіберуді айтпағанның өзінде оқығаныңа ұялатындай хайптар болып жатқан кезде. Хайп, таблоидтық жүйе, бұл 18-ші ғасырдан бері бар. Көшеде мынау фильмдерден қарасаңыздар, 18-ші ғасырда Лондонда көшеде жалаңаяқ газет таратып жүрген. Соны үңіліп кадрды тоқтатып алып қарай қойыңыз. Дәл хайптың көкесінің сол кезде рақатын көрген, яғни сары басылымдар, таблоидтар. Бір үзіндіні контексттен үзіп алып, алғып, алдыңғы планға шығарып беріп, немесе гу-гу жаңа әңгімеде бір тек қана шетін ғана айтып, әбден ынтықтырып аудиторияны. Содан кейін барып басқа нәрсе болып шығып жатады. Оның бәрі бұл жерде жалпы осы проблеманың төбесінен қарақшы, біздің осы сұрақты қойып отырғанымыздың өзі біздер өте қажет қоғамның дамуында амалсыздан өту керек, өткел болады. Яғни біздер осыны бәрібір өтуіміз керек. Бізбен болуы тиісті нәрсе, біздің басымыздан өтуі тиісті нәрсе. Қолдасақ та қолдамасақ та өз алдынан процесс. Мен сұрағым келген бұл тәсіл емес пе деп, бір тәсіл. Жоқ, тәсіл. Менің ойымша тәсіл, бірақ мына жерде басты құрал ретінде мен айта алмасын. Ешкім басты құрал дей ме? Мысалы мен айтайын, автобус жалпы Бұхараның ішінде барлығы көрінеді. Сонда мен сіздерге айтайын, хайп тақырыптыға қадалып отыр деп мен айта алмаймын. Әлденен зерттеп жүріп, соны ояна сала жалғастырып оқып отырғанын көресіз, оқып жатқанын көресіз. Тағы біреудің кешегі болған бір хабардың жалғасын оқып жатқан көресіз. Яғни хайп бір, түсінесіз ба, даңғазасы дақпырты көп, бірақ нәтижесі ретінде түймедей ғана нәрсе беретін бір зат па деп ойлаймын. Тек меніңше жарнамашылар хайпқа ставка жасап жүрген. Жарнамашылар меніңше қателесіп жүр. Қосып кетсайын, қазір енді мына хайп дегенде өзіміз дүрдетіп алған себебі, өткенде бір облыстық акиматтан бір өзі звондайды,
ол бір үлкен облыс, енді бай облыс, атын айтпай қояйын. Біз қалада автобустың кондукторын жұмыстан шығарып, жаңағыдай электронды жаңағы жүйе енгізгіміз келеді. Бірақ бізге хайп керек дейді да, ол жүйені енгізген кезде, давай былай істейік, балалар маған тапсырып жатыр, бірақ өздері идеяны уже ойластырып қойған. Жаңағы кондуктормен халықша төбелесіп жатқан постанова үшін сондай видео шығарайық, хайп жасайық дейді да. Міне көрдіңіздер ме, адами фактор. Ал егер электронды билет болса, бұндай төбелес болмас еді, кондуктор да тыныш, адам да тыныш болады. Уже идеясын айтып, осын сіз істеп беріңіз, ақшасын төлейік деп отырды, жындысыңдар ма деп енді. АПДМ облысының ішкі саясат басқармасын тоқтатып қойдық. Айтайын дегенім, қараңызшы, бұл жаңағы балалық ауру деп Ерлан ағамыз айтты, бала кезде біз қызылшамен ауырып кетеміз, кейін 30-ға келгенде ауырған біртүрлі ғой, мысалы, иә. Мына біз кейде біздің қоғамымыз есейіп кетті де, жаңа сауатты басқа дегендей, бірақ кейде кейбір балалық аурулармен енді ауырып жатырмыз да, бір не жаңағы сары ауруымыз енді шығып дегенде, аппендицитіміз енді жарылып жатыр 33 келгенде дегенсе, мен 33-тамын. Айтайын дегенім, хайп жаңағы Тимуш айтқан хайп пен ньюс джекинг деген мен ойымша екі бөлек дүние. Ньюс джекинг деген яғни белгілі бір жағдайды өзін пайдаланып кету, ол дәстүрлі маркетингтің тәсілі. Мысалы, мен есімнен кетпейтін бір жақсы мысал бар, өкінішке орай бізде болмады ол. Ульяновск деген қала бар ғой, Ленин туған. Солда жай ғана бір жиһаз, мебель шығаратын, енді сапасы онша емес шығар, бір фабрика бар. Солар Анджелина Джолидің баласы туған кезде жай ғана ақпараттық не берді. Ульяновск жа мебельден фабрика Анджелина Джолидің баласына үшін жаңағы детский кровать сыйлайды. Бүкіл баспасөз жа ақшының баспасөзіне дейін басып шықты. Енді олар оған қарап тұрған жоқ қой, бірақ соның арқасында Ульяновск бір танылып қалды енді. Лениннен кейін екінші бір бренд болып қалды да. Бізде ол жаңағы бір әуе компаниясы жаңағы Фурмунов көшесінің аты Назарбаев көшесіне ауысқан кезде енді біз Назарбаевқа жұмыс істейміз деген бір әдемі бір креатив та. Бірақ бұны хайп деуге келмейді. Бұл жерде өйткені негатив жоқ. Бұл әдемі жылы бір креатив, бір таңданыс кейде. Сондықтан бұл жаңағы блогер дегенге әлі талқылап жүрміз ғой, бәрі блогер болып кетті ғой. Мына хайп дегенде сондай болып кетті. Ол жаңағы ұят кеудеңді ашу да хайп болып кетті, жаңағы әдемі креатив те хайп болып кетті. Бір шекараларын ажыратып алу керек та осы негізі. Шектеуге тиіссіз. Рахмет. Дулат Абдуллаев. Форумның да бүгінгі мынау бағдарламаның да тақырыбы жаңағы контенттің сапасы деп айтып жатырмыз ғой. Жалған ақпаратқа да, жалт ететін ақпаратқа да біраз сипаттама берілді. Мен тағы бір қырын айтатыным, осы жерде мына контенттің сапасына қатысты, меніңше маман даярлауда ол мынау журналистика факультеттерінде салалап оқытуға мән беру керек. Бұл мәселе біздің министрлік біраздан бері айтып жүр. Мысалы, біз өзіміз енді журналистиканы бітіріп шыққанда қазақ орыс тобы бар 160 адам бітірдік бір жылда. Соның енді бір 20-30-ы келді журналистикаға, қалғаны енді әртүрлі салада жүр. Менің айтайын дегенім, осы жерде контентті сапалы өткізу үшін бана Сергей айтқан мынау IT мамандарды, басқа да мынау жаңа заманның жаңа мүмкіндіктерін, ескі нәрсе болса да қалады ғой, жаңа заманның жаңа мүмкіндіктерін осы оқу процесіне жайлап енгізіп, SMM мамандарды, оның ішінде журналист мамандарды бір медиа сауаттылыққа жайлап бейімдейтін кез келген сияқты. Мен айтқым келген осы. Рахмет. Үлкен форум өтті. Шындығында мен өз басым өзіме қажетті біраз ақпаратты алдым. Мысалы, Саясат Нұрбековтің зерттеулерін қандай деңгейге дейін бөлінгеніміз, шынымен смартфонның жаңағы мүмкіндіктерінің қаншама пайдаланып жатқанымыздың барлығын қарағанда мен үшін өзім журналист есебінде күнде телевидениеде жұмыс істеп жүрген журналист болсам, барған кезде қаншама ақпарат алдым. Яғни басқа қатысқан азаматтар, енді сіздерді, олардың барлығы сіздер сияқты осы дүниемен кешенді түрде айналысып жүрген азаматтар емес, сондықтан біраз пайдасы болды ғой деп ойлаймын. Сондағы бір талқыланған тақырып келешек трендтерге шолу. Келешек трендтер қандай болмақ? Бұл жерде Тимур. Келешек трендтерге шолу болғанда бұл өзі өте бір екіұдай әңгіме. Себебі айтуға да келмейді, айтпауға да келмейді. Неліктен айтпауға келмейді? Себебі бұл бізді күтіп тұрған технология. Yeah. Тіпті мысалға өздеріңіз білесіздер, жақында Қытайда робот диктор сөйледі. Yeah. Yeah? Өзіңіз барлығыңыз көрдіңіздер. Яғни көз көріп тұрып ол тақырыпты аттап кету мүмкін емес. Ал оны айтпай-ақ қоюға болатын нәрсе, бұл бізге қашан келеді? Иә, бұл бізге жалпы келе ме? Себебі біз қазір технологияны тест күйінде, лабораториялық күйінде бірден көріп жатырмыз.
соның есебінен құдды бір ол технология келіп, біз көштен қалып қойған секілді де бір күйде жүрміз. Мысалға айталық, бұрын Моторолада жұмыс жасайтын мамандар 70-ші жылдары балдарына айтып жүрген екен. Енді бір 10-15 жылда сіздердің қолдарыңызда мобильный телефон деген болады. 70-ші жылдары балдарын айтқан, жобамен 80-ші жылдар, 85-ші жылдар сондай телефон ұстайсыздар. Көшеде жүріп телефонмен сөйлесе алатын боласыздар деп айтып жүрген. Себебі ол кезде әлі лабораториялық күйде болды. Одан ақпарат тарамады ары қарай. Ал қазақ даласына смартфон әрі кетсе 2005-те келген болар, 2000-ші жылы келген болар. Айырмашылықты есептей бе. Біз дәл қазір анау Boston Dynamics-тің роботтарын, кеше Қытайдағы робот дикторды, анау Life Street Journal-дан жағы лидтерін автомат жазатын боттарды, олар әлі лабораториялық деңгейде, олар әлі конвейерге түспеген. Яғни тесттен өтіп жатқан күйінде интернет арқылы бірден көріп жатырмыз. Сондықтан олар біздің өмірімізге қашан енеді деген сұрақ бар. Ол қазақ даласына қашан келеді, қазақ морфологиясы, жалпы қазақ тілі оған қаншалықты дайын, қазақтың дыбысын қабылдауға дайын ба, қазақтың дыбысын түсіне ме, түсінбей ме, оған біз дайынбыз ба, біздің технологиямыз дайын ба деген сұрақтар бар. Сондықтан да осы екі дай мәселе сол да, яғни айтпай кетуге тағы да болмайды, айтайық десек тым алға кетіп бара жатырмыз. Бірақ келешек тренд, бірақ енді әйтеуір анау кешеден бері айтып жатырмыз ғой, 2025 жылдан бастап 4-ші өндірістік революцияның қарсаңы басталады. Жасанды интеллект, анау virtual reality, augmented reality деп жатырмыз. Оған келеміз, бірақ бірағы сол, біз соған қаншалықты дайын, біз не істеп жатырмыз деген сұрақтың айналасында сол толғана беретін шығармыз. Енді Ерлан Оспан Мұрза айтып өтті ғой, жаңағы біз қабілетті дарынды ұлттардың санатындамыз деп. Сондықтан тез меңгеріп кететін шығармыз. Жоқ, біз тез меңгереміз. Тез меңгереміз. Біздің бағымызда, сорымызда сол болып тұр деген ойдамын. Осы Ерлан ағамызды өнемі айтып жүретін, біз билингуал едік қой. Қазақ тілінде білеміз, орыс тілінде білеміз. Қазір трилингуал болдық, иә? Ағылшын тілінде білеміз. Бұл сауаттылық жағынан бағымыз, бірақ қазақ тілінде контентті күтіп отырмай, бірден ағылшын тілін түсініп кететін болғандықтан, бірден орыс тілін түсініп кететін болғандықтан, бір жағынан бұл біздің сорымыз. Себебі біз қазақ тілін түпнұсқадан, ағылшын тіліндегі материалды оқудан, орыс тіліндегі контентті тұтынудан біз қазақ тілін кейінге сырып тастап жатырмыз. Яғни қазір банкоматқа барып, қазақ тілін таңдайтын адамдардың саны өте аз. Иә? Себебі дефолт дейді ғой, автомат қайсысы тұр, сол тілді таңдап кете береміз. Себебі біздің миымыз мына орысша тұр ғой, сен түсінбей жатырсың, қазақ тіліне аудар деп айтпайды ешқашан. Google-ден бірден іздейтін болсақ, Google-ды қазақша аударып жатпаймыз. Немесе қазақ тілінде ешқашан іздемейміз қазақтар. Орысша іздейді барлығы. Бір нәрсе скачать дейді. Иә? Көрдіңіз ғой, осының барлығы біздің билингвалдығымыз, трилингвалдығымыздың соры. Осындай мәселелер бар. Яғни біздің жаңағы мынау миымыздағы сигналдарымыздың өзінде бір кішкене араласып кеткен дейсіз ғой бір-бірімен. Біз соншалық сауаттымыз, кейде орысша да түс көреміз, ағылшынша да түс көреміз. Қош жүресің. Соңғы барған жерім Жапония, сол кезде ыстық суға әлі басылған жоқ. Әлі күнге шейін шоктан. Неге? Олар әлі күнге шейін бір 10 адамның екеуі әлі раскладушка телефон ұстап жүр. Ана бізді көп жерге қонақ үйге барсаң әлі факс тұр, шиқылдап қиқылдап. Көп қалада әлі DVD салондар тұр. Бізде енді соңғы қарап ойлайсың, Қазақстан Жапониядан бұл жағынан озып кеткен ау деп. Францияға барсам елшіліктің жігіттері жылайды, балаларыңыз мектепте оқиды, мектептен ата аналар жиналысып болған кезде хатпен жүреді дейді, конвертке салып. Енді WhatsApp-пен бізде Қазақстанда жазылса бармаймын деп жазсақ десе болмайды. WhatsApp-пен жауап қалды, міндетті түрде сен хатпен жіберу керек ол. Ата-аналар жиналысына бармаймын деген мысалды. Енді мен айтайын деп отырғаным, Қазақстанда адамдардың қалай айтсақ, тұрмыстық бір коммуникацияның соңғы жыл iPhone-ды меңгеруі көп елден жоғары. Бірақ өкінішке қарай бұл жағынан рейтинг жоқ. Адамдардың бір коммуникацияны қолдану қабілеттілігі мен мемлекеттің бір мықтылығын өлшемейді ғой. Ал Жапонияда барған кезде олар қазір ұлт болып Society 5.0 дейді, қоғам 5.0 дейді. Роботтармен қалай ынтымақта, роботтармен қалай дос
сондай үйлесімді өмір сүреміз деген бағдарламаны талқылап соған дайындалып жатыр. Сіз енді ойлап қараңыз. Жапонияның анау бағдарламасына жету үшін енді роботтармен қалай үйлесімді өмір сүреміз, көршіміз робот болса не істейміз дегенде халық болып ойланып отыр да. Әлі қанша бағдарлама талқыланып, әлі қанша реформа жүру керек, жаңа Тимошан айтып отырған сол ғой. Оның уақытын дәл өлшеу бір кесіп айту мүмкін емес та. Оны айтайын деген болса. Айтыңыз, айтыңыз. Қысқаша. Мен бір қысқа мысал келтіріп өтейін. Мысалы бұрын жаңағы адамның жүрегін зерттеген кезде, не болмаса бағана түс зерттеген кезде, ғалымдар 20-30 30 жылдай уақыт құртатын. Одан кейіннен білесің, мында фитнес браслет деген шықты ғой, бәріміз тағатын. Сол компания бір күнде жинайтын жаңағы мағлұматтары, примерно ғалымдардың 30 жыл жинаған несімен бір дейді, бір күнде жинаған. Одан кейін қазір жаңағы нейрондық торлар дейді. Сол жерде үлкен өзгерістер болып жатыр. А ол қалай мысалға адамның бетін тану? Бір жылда технология бүткіл әлем дүниежүзіне танып кетті. Мысалға YouTube, Facebook кірген сияқты, біз ойлаймыз да, біз қазақша олар платформа сияқты келеді бізге. Мысалы, сізге соны айтайын деп атқан, оның кейін қазақша СМИ қазір өзімізде ғой. Өзімізде болғаннан кейін біздің халыққа жанымыз ашиды, біраз контроль бар. Бірақ мысалда бізде YouTube тұр. Сол сияқты бізге сол сияқты бір үлкен гигант келсе, біз соған жаңағы бір контенттің поставщигі сияқты болып қаламыз да, мен соны айтайын деп отырмын тренд ретінде. Бұл бір сұмдық нәрсе сияқты емес, платформа сияқты. Дайын түрде келеді. Мысалға Uber, Яндекс таксилер келді ғой, сол сияқты. Түсіндім. Хабарымыз әрине, уақытымыз шектеулі, азайды. Дегенмен тағы да бір мәселені қысқа нұсқа айтып кетсеңіздер деп едім, әріптестер. Иә. Абылай. Ерекеңге сосын. Аха. Мен жа Тимурдың айтқанына үстемелегім келіп отыр. Енді бәрін қасып келетін болса, бәрі айналып келіп қазақ тілі мәселесіне келіп тіреледі ғой. Яғни ең бірінші қазақ тілінің имиджі, екінші қазақша контенттің имиджі. Яғни бізде қазақша контент әлсіз жоқ деген сияқты көп естіледі, көп айтады, бірақ іздемейді, қарамайды. Ол тұрда негізі. Соны былай жақсылап ұсына білу керек деп ойлаймын. Яғни көрсете білу керек. Рахмет. Жігіттер, қысқа нұсқа. Иә, Ереке. Жаңа өркен айтып жатыр ғой, Жапонияға қатысты. Расында да біз соңғы кезде рас, жаңалыққа өте бейім халықпыз, жаңашылдыққа. Бірақ хайпер консюмеризм, яғни әсіре тұтынушыға айналып кеттік. Тіпті баламыздан бастап тұтынушы ретінде тәрбиелеп жатырмыз да. Бұл үлкен қасірет. Одан кейін төртінші өнеркәсіптік революцияға қатысты. Үшеуінен өттік, төртіншісі бәрібір келеді. Қазір жаһандық деңгейде адамдарды ақпараттық, психологиялық тұрғыдан дайындау жүріп жатыр. Бірақ осы үлкен жетістікті, төңкерісті ұлттық мүддеге пайдалану жағынан қазірден бастап ойластыру керек шығар деп ойлаймын. Рахмет. Енді өздеріңіз де білесіздер, режиссерлер бізге арғай уақыт қалдырмаймыз деп жатыр. Рахмет, құрметті әріптестер. Біраз пікірлер ортаға салынды, біраз пікірлермен келісеміз, көпшілігімен келісеміз. Кейбіреумен әрине келіспеуге де болады. Бүгінгі тағы анықталмай қалған дүние мына әлеуметтік желімен дәстүрлі бақтың қарым қатынасы бүгінгі әңгімеде анықталуға тиіс еді. Оған енді уақытымыз болмады. Сәті болса бір күні талқыларымыз. Кешегі форумда осы саланы зерттеп жүрген белгілі маман Саясат Нұрбек қазір адам баласы екі дүниеде өмір сүріп жатыр деді. Бірі цифрлық, екіншісі физикалық, яғни кәдімгі дүние. Екі дүниеге есік болып тұрған смартфон екенін айтты. Қазір кейбір дамыған елдердің өзі, мысалы Франция, цифрлық мүмкіндіктерді шектей қолдануды, ретімен қолдануды жөн деген тұжырым жасап, ішінара заңмен шектеулер де қойып жатыр. Біздің қоғамда ойлануға тиіс үлгі. Амандық болсын.